Армыстар редактағайын эфирде кешкі қортынды жаңалықтар студияда мен Динара Ерболғыза. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легімен таныс болыңыздар. Семейде жеке сектор жолдарын грейдерлеу жұмысы жалғасуда. Биыл қаланың 30 көшесі ретке келтірілді. Қыркүйек айында басталған жол жөндеу жұмыстары осы жылдың қараша айында аяқталуы тиіс. Бүгін Семей қаласының әкімі Оборонная және Уәлиханов көшелеріндегі жөндеу жұмыстарының барысын тексеріп қайтты. Уәлиханов көшесі бойынша жолдарды грейдерлі жұмыстар аяқталды. Қазір Елемесов пен Оборонная көшелерінде жұмыстар жүргізілуде. Участкінің ұзындығы 200 метрді құрайды. Бұл көше бойында сұлулық салондары, дүкендер және балабақшалар орналасқан. Күн сайын өз балаларын балабақшаға алып баратын ата-аналар орындалып жатқан жұмыстар кешені үшін Семей қаласы әкіміне алғыстарын білдірді. Олардың айтуынша, бұрын балабақшаға жету қиын болғаны сонша, шұңқырлар мен шалшықтарды айналып өтуге тура келген екен. Қазіргі уақытта жол жөндеу жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Бұған дейін жолдарда жүру мүмкін емес еді. Жаз бойы терең боп ойылып кеткен шұңқырлар жиналып қалған шалшық сулар жүргізушілерді шаршатты деп айтуға болады. Бірақ жаңа әкімнің арқасында жол жөндеу жұмыстары басталды. Ары қарай бәрі жақсы болады деп үміттенеміз. 5 жыл болды осы жерде жұмыс жасап келе жатқанына. Сол кезден бастап негізі бұл жерде енді шын айта келгенде жол жоқ болатын. Мүлдем. Кішкене бізде өйткен ата-аналар келеді, ол кісілерге де ыңғайсыз, мына жерден машинамен келеді. Одан кейін бізде мысалы жұмыста істейтін сотрудниктер бар, сол кісілер, жұмысшыларымыз бар, сол кісілерге де ыңғайсыз. Мына жер көктем кезінде бәрі батпақ, су болып жатыр. Жаңбыр кезінде су тұрып қалады. Сол бойынша бізде кішкене көп қиыншылықтар көрдік. Осы жолға дейін, осы күнге дейін, енді бүгін міне жақсы жаңалық естіп, өстіп бәріміз қуанып жатырмыз. Сіздерге көп рахмет, Семей қаласының әкіміне өте алғысым шексіз. Айта кетейік, қазір грейдерлі жұмыстары жүргізіліп жатқан көшелерге келесі жылы асфальт төселеді деп жоспарланып отыр. Ақбота Биахмет, Нұрлан Оразалин, Нұрлан Смайылов, ТВК Алта телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Жақындағана Семей қаласының Абай қорық музейінде 9-шы ғасырдан бастап сақталған сирек кездесетін кітаптары мен қол жазбалары туралы ұлы дала тарихының жазба мұралары атты көрме өтті. Көрменің негізгі мақсаты – мемлекеттік тарихын. Ұлт тарихын зерттеуде және оның ғылыми айналымға түсуіне жазба деректердің алатын орны маңызды екенін көрсету. Жазба деректер әр елдің, ұлттың, жердің, мәдениеті мен тарихын құнды екенін көрсетіп, рухани байлығы екендігін жас ұрпақтың санасына сіңіру болып табылады. Енді бұл қолжазбалар және сирек кітаптар ұлттық орталығы 2017 жылы ашылған екен Нұр-Сұлтан қаласынан. Біз енді бұл орталықпен шығармашылық байланыстамыз. Біз осы 2017-2019 жылдары осы орталыққа біз екі мәрте көрме апарған болатымыз. Енді бүгінгі таңда міне 15-ші қазан күні сол орталықтың директоры Айнұр Ерікқызы бастатқан бір топ қызметкерлер осы музейге көрме әкелген болатын. Бұл көрмеде ең құнды деген 18 кітап және осы 8 ханның хаты және үлкен карта құнды осындай көрмеде кең орын алды. Және Абылай ханның хаттары, Кенесарының хаттары осы көрмеде орын алған болатын. Енді сонымен қатар бұл көрмеде жалғасын дөңгелек столмен жалғасты. Сол дөңгелек столдан кейін бізде жаңағы сол ұлттық орталықтың қызметкері реставрация бөлімінде қызмет ететін Жансерік Ахметділдәұлы жаңағы қалпына келтіру жұмысы туралы өзінің шеберлік классын өткізді. Енді сол және құжатты алып, ол қалпына келтіру жұмысы туралы шеберлік классын өткізіп отыр ғой. Жаңағы құжатты алып, классикалық әдіспен жаңағы Жапонның қағазын алып, табиғи желімдерді пайдалана отырып жаңағы процесті көрсетті бізге желімдеп және қалпына келтіру жұмыстарын атқарды. Енді сонымен қатар өздерінің жұмыстарына байланысты бүкіл енді кітапты сол моментте қалпына келтіре алмайды ғой, бірақ сол қалпына келтіру жұмыстары туралы толық сол
шолу жасап шықты. Қалай кітап қалпына келтіреді, кітаптың сыртына қандай бояулар пайдалану керек, қандай қағаздар пайдаланатындарын бәрін сол процесті бізге шолу жасап шықты. Бұл көрмеге біздің Шәкәрім университетінің оқытушылары, студенттері, қаламыздағы зиялы қауым өкілдері қатысқан болатын. Айта кетейік, көрмеге көне түркі кезеңінен бастап, Қазақ хандығы кезеңін қамтитын жазба деректер, еліміздің тарихына қатысты сирек кітаптар мен хандардың хаттары, карталары қойылған болатын. Гүлімжәке Нұрлан Оразалин, Нұрлан Смайлов, ТВК телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Өткен жексенбіде Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, республикалық айтыстың бірнеше дүркін жеңімпазы, құрметті және сүйікті ақын Дәметкен Омарбаеваның 70 жылдық мерейтойы аталып өтілді. Осыған орай қалалық мәдениет сарайында ақынның 100-ден астам шәкірттері елдің түкпір-түкпірінен жиналып, бас қосып, шәкірттер шашуы атты шығармашылық әдемі кеш өткізді. Бірлік медаль мен үздік бапкер номинациясының егері 20-шы ғасырдың 80-ші жылдарының танымал айтыскерлерінің бірі ақын Қалихан Алтыбаевтың шәкірті Дәметкен Омарбаева. Бүгінде оны ақындардың анасы деп таниды. Өмірінің 30 жылын өнерге арнаған Дәметкен Серікбайқызы бүкіл республика бойынша көптеген атақты әртістерге тәлім берген. Олардың арасында есімдері әр қазақстандыққа таныс Ринат Заитов, Сара Тоқтамысова және Нұржан Өмірбаев. Ұстаз көрнекті тұлғаларды тәрбиелеп, мәдениеттің дамуына зор үлес қосты. Бүкіл Қазақстанда осы Дәмеш абайдың шәкірттері. Бүгін мұнда бір рахмет сол жан-жақтан жиналып, шәкірттері осы кісінің үлкен мерейтойын өткізейік деп жатыр. Әрине кішкене өкінішті, бұл енді ақындар мектебі болғаннан кейін біраз 4-5 жыл болса да ақындар айтысын өткізген дұрыс болар еді. Мәдениет сарайы Нұрсұлтаннан, Алматыдан және Атырау облысынан келген қонақтарды салтанатты түрде құшақ жая қарсы алды. Шәкірттері де осы мүмкіндікті жіберіп алмау үшін ұлағатты ұстазына осы күнге дейін жеткен жетістіктер үшін алғыс айтуға асықты. Солардың бірі Дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты белгілі ақын Сара Тоқтамысова да болды. Бүгін мінекей шығыстың елінде, Семейдің төрінде үлкен той, үлкен той деп айтуымның басты себебі Дәметкен Омарбаева, біздің Дәмеш апайымыздың 70 жылдығы. Біраз осы жылдар ойымызда жүрген дүние, осы кісіге арнап бір үлкен той болса, үлкен мерейтойын жасасақ деген секілді. Сөйтіп енді анадан мынадан сұрайтын емес, осы жерде жалпы үлкен сахналар, республикалық, халықаралық сахналарда көріп жүрген айтыскер ақындардың басым көпшілігі бұл осы Дәметкен Омарбаеваның мектебінен шыққан. Сондықтан өзіміз болып, осы жерде шәкірттеріміз, өзіміздің тарапымыздан шәкірттер шашу атты кеш ұйымдастырсақ деп шештік. Міне бүгін қазір бастағалы тұрмыз. Дәметкен Омарбаеваның еңбегі ұшан теңіз. Себебі қай қайсымыздың, менің өзім өнер жолында сахнада жүргеніме 20 жыл, менің бастауым осы Дәмеш апайдың мектебінен бастау алған. Сондықтан осындай кісілерді ұлықтап, осындай кісілердің мәртебесін көтеріп, елдің алдында мерейін асқақтатып жүрсек, бұл біз шәкірттерінің бір парызы деп білем. Сондықтан бүгінгі кешіміз жақсы өтсе екен деп өзімізде қобалжып, алаңдап тұрған жайымыз бар. Іс-шара жас айтыскерлердің мектеп оқушыларының тұсаукесерімен басталды. Салтанатты кеште көрермендердің назарына танымал Таңшолпан телебағдарламасының шығармашылық тобы дайындаған бейнефильм ұсынылды. Сол сәтте ақының авторлық әндері орындалып, ерекше әсер қалдырды. Сондай-ақ алыстан ат терлетіп келген от ауызды, орақ тілді ақын шәкірттері тәлімгерлеріне алғыс хаттар мен шапандар және көптеген гүл шоқтарын табыс етті. Осы Семейге келген 1996 жылдары келдім. Содан бері осындағы Семей қаласындағы барлық 50 мектеппен жұмыс жасадым. Онымен қоса жоғарғы оқу орындарын, ол кезде 10 шақты оқу орны болатын. Қазіргі кезде Шәкәрім университеті, одан кейін қазгюа, сол сияқты гуманитарный университеттермен бірге жұмыс жасадым. Өйткені олардың қабырғасында менің талантты шәкірттерім жүрді.
әсіресе университет, Шәкәрім университетіне, және олардың бұрынғы ректорларына, Ерлан Батташұлы, Мейір Ғарифоллаұлы, қазіргі ректор Бауыржан Амангелді ұлдарына шын жүректен алғысымды білдіремін. Өйткені осы орталықтан шыққан таланттарды қашанда ол кісілер қолдап, желеп-желеп отырды, көп көмектерін көрсетті. Соның арқасында олар қазір Қазақстанның түкпір-түкпірінде, Астанада, Алматыда, тағы басқа жерлерде жоғары қызметте жүр. Осындай журналистік қызметте жүр. Елдің басында болып жатқан жағдайлардың барлығын оларда көзбен көріп, қолмен ұстап жүр. Ендігі жерде осы ол еңбегімді бағалай отырып, осы бір үлкен шараны ұйымдастырған менің осы шәкірттерімнің арқасы. Әрине мен бұл мұндай мереке ұйымдастырылады деп ойымда болған жоқ. Шын жүректен шәкірттеріме ұзақ ғұмыр, дендері сау болып, Алла қолдап, енді бұлар мені қолдаса, бұларды Алла қолдасын. Мерейлер үстінен мәртебелер биік болсын. Біздің қазағымыздың, Қазақстанның болашағы солар, ертеңгі тізгін ұстайтын да солар, айта жүретін де солар, халықтың тілі, халықтың үні, сөзін де сөйлейтін, мұны да айтатын солар. Мен оларға сенемін. Кешегі алдымыздағы Мағжан Жұмабаевтың өзі айтқан, мен жастарға сенемін деп. Сондықтан әлемдегі мен өнерде де өмірде де ең бақытты ана екенімді мойындаймын деп айтты. Көп-көп рахмет. Кештің басты сыйлығы Дәметкен Серікбайқызы Омарбаеваның 70 жылдық мерейтойына 1 миллион теңгенің сертификаты барлық шәкірттерінің атынан табыс етілді. Алина Сенова, Дәулет Айтказинов, Сұңқар Толымхан, Шарайна ақпараттық бағдарламасы, ТВ6. Арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.